Жылдам хабарнама қазақстандық үшін жақсы жаңалық. Сәлеметсіздер ме достар? Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басып, арнамыздағы видеоны соңына дейін тамашалаңыз. 2023 жылдың 1 наурызынан бастап автомобиль көлігі туралы заңға енгізілген өзгерістер күшіне енеді. Заңда азаматтардың жекеленген санаттары үшін қоғамдық көліктер жеңілдіктер менен жүзеге қатысуы түзетілулер бар. Бақытты бала, бақытты ана, бақытты отбасы, бақытты ел жол картасына сәйкес жолаушылардың жекеленген санаттары қоғамдық көліктерде жол ақысын төлеу бойынша жеңілдіктер беру қарастырылған. Қалалық, қала маңында қатынайтын көліктер, алтын алқа, күміс алқа алған ордер гранттары және де бұрын батыр ана атанған, сондай-ақ бірінші және екінші дәрежелі ана даңқы ордерімен наградталған көп балалы аналарға тегін жүруге болады. Сондай-ақ бір топ мүгедектігі бар адамдарда қоғамдық көліктерде жүруге тегін, ал 18-15 жас аралығындағы балдар билет құнының 50%-ын төлейді. Бұған дейін бұл жеңілдіктер 7 жастан 15 жасқа дейінгі балдар аралығында пайдаланып келінді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.